Армыстар эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісі Жұлдыз Мерханова. Бүгін біздің студияға Қазақстан Республикасы қылмыстық істер агенттігінің Ақтөбе облысы бойынша департаментінің бас маманы Ормаханов Жәнібек Бостандығұлы келіп отыр. Сәлеметсіз бе? Студия қонағымен бірге негізгі жұмыстар жөнінде әңгімелемек біз. Жәнібек Бостандығұлы, сөз кезегі өзіңізде. Иә, рахмет. Өзіңізге мәлім, осы мамыр айында ағымдағы жылдың мемлекет басшысының жарлығы қабылданып, сол жарлыққа сәйкес Қазақстан Республикасы мемлекет қызмет істері агенттігі және оның аумақтық департаменттері мына бюрократиядан арылту, мемлекет аппараты жүйесінде бюрократиядан арылту мәселесі бойынша құзырлықты алған. Қазіргі таңда осы жұмыс бастау алды. Бұл жұмыс өзі екі бағытты қамтиды. Біріншісі ол мониторинг жүргізу, және екіншісі талдау жұмыстарын жүргізу. Агенттікпен осы жылдың екінші жартыжылдығына осы аталған бағыт бойынша бірқатар жұмыстар белгіленді. Нақтырақ айтатын болсақ, өңір деңгейінде осы Ақтөбе облысында мониторинг бағытында мемлекеттік органдардың, яғни қандай да бір салалар бойынша ұйымдарда, оның ведомстваға бағыныстағы ұйымдарда нормативті құқықтық актілерді пайдалану барысындағы қандай да бір бюрократиялық мәселелерді анықтау, ол дегеніміз не? Яғни құқықтық актілердегі түрлі олқылықтар, құқықтық олқылықтар, сәйкестіктер, коллизия деген сияқты проблемалық мәселелерді анықтай отырып, соларды шешу бойынша өздерінің шешімдерін ұсынады. Жалпы осы бюрократияның жұрнағы деп қазір нені атай аласыздар? Жалпы бюрократия дегенде бұл мемлекеттік аппарат жүйесінде мына керек емес қағаз басылықтан арылу, және де мына мемлекеттік қызметшілер, оның ішінде басшылардың дербес жауапкершілігін арттыру деген сияқты, артық әкімшілік рәсімдерді жою деген сияқты. Мысалы, бүгін таңда бізде осы мониторинг бойынша фокус топ құрылды. Оның қатарына 100-ден астам мемлекет орындары мен ұйымдардың өкілдері кірген. Сол кісілер мына мемлекеттік басқару академиясының облыстық филиалының алаңында өздерінің осы бюрократиялық көріністері бар проблемалық мәселелерді бойынша ұсыныстарын айтады, және оның шешу жолдарын айтады, баяндау жұмыстарын жасайды. Және де соның ішінде бір мысал ретінде келтіретін болсақ, мына мемлекет көрсетілетін қызметтер бағыты бойынша норматив құқықтық актілер, өздеріңіз білесіздер, министрліктермен тиісті саладағы солардың қағидаларын бекітілсе, соның ішінде мысалы қызмет көрсету тәртібінде құжаттар тізімі бекітілген. Соның ішінде мындай көріністер пайда болады, яғни ол құжат қандай да бір құжаты жоқ болса қызмет алушының, оған дәлелді бас тарту береді. Бұл жерде енді кейбір жаңағы мемлекеттік орындардың ұсыныстары бойынша сол құжатты алдыртып, яғни бас тартуды бермес бұрын мына қызмет алушыға мүмкіншілік бере отырып, сол құжатты алдыртып, қосымша уақыт бере отырып, сөйтіп қызмет көрсетсе деген сияқты ұсыныстар болады кейде. Яғни бұл дегеніміз бюрократиялықтың көріністерін жою. Ол бір мысал ретінде айтылып отқаны. Және де қазір енді мына екінші бағытым жата өткен жоқпын, талдау бағыты. Талдау бағыты бойынша біздің орталық агенттік аппараты үш саланы таңдап алды. Ол білім саласы, денсаулық сақтау саласы және еңбек халықты әлеуметтік қорғау салалары бойынша. Қазіргі таңда талдау бағытында да жұмыс басталды. Бізде жұмыс 15 тамыздан бастап білім саласының жаңағы нысандарына кіре отырып жаңағы талдау жұмыстарын жүргіземіз. Яғни 360 градус жаңағы бағытында бүкіл осы білім саласындағы қандай да бір проблемалық мәселелер, бюрократияны тудыртатын көріністердің жою бағытында жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ал қатысып жатқан фокус топтар арасында жүйелі тақырыптар ұсынылды ма? Қызықты. Әрине бар, ұсыныстар бар. Мысалға айтатын болсақ, мына тілдер басқармасында да жаңа өкілдері келіп бізге өздерінің презентациясын көрсетті. Оларда мынандай проблема бар. Мысалға, мына көше атауын немесе мектеп атауын берген жағдайда ономастикалық жұмыстарын жүргізу. Оларда
maslihatın şişiminin jobasını dayındağan kezde ortalık aparatında biz ministerlikpen akıldasadı eken, yani kelisim aladı. Sol jerde bir tüsünüspeuçlük var. Mısalga енді бұл енді құқықтық актының жобасы ғой. Соны жобасы болғандықтан, әділет министрлігінің өзінің көрінісі бар, өзінің жаңағы тәртібі бар, талабы бар. Бірақ сол талабынан жаңағы өздерінің талабын қойғаннан кейін олардың қойған талабына мысалға басқа министр келіспейді. Сол уақытта екі ортада мына жергілікті жерде облыстық осындай басқармалар жаңағы керек емес артық әуреге ұшырайды. Яғни өздерінің іс-әрекет барысы. Уақыт ұзартып жібереді. Иә, уақыт ұзартып жібереді. Осындай бюрократиялық жаңағы әкімшілік рәсімдеу рәсімдерді іске асыру барысында, бұл жағдайда нақты құқықты акті қабылдау барысында әрине осындай жаңағы артық іс-әрекеттерге тұрғызады. Енді Жәнібек Бостандықұлы, сіздің департамент көбінесе мемлекеттік қызметшілермен жұмыс жасайсыздар ғой. Жас кадрлармен мысалға ерекше бір тәсілдеріңіз бар ма жұмыс атқару барысында? Жас мемлекеттік қызметшілер оғанда бізде мысалға мына департаменттің ұсынысымен ол уже неше бірталай уақыт болды. Бізде мына Жұбанов университетінің жанында мансап мектебі бар. Ол жақта осы болашақ мемлекеттік жас мемлекеттік қызметшілерді даярлайтын жер. Әрине ол жақтан шыққан түлектер ұсыныс біздің жаңағы департаменттің жаңа оқу орнының ұсынысы бойынша түрлі саладағы мемлекет орындарға тәжірибе жинақтау үшін жолданады. Және одан кейін сол тәжірибе жинақтағаннан кейін өзін жақсы жағынан көрсеткен жағдайда әрине ол жақта уже жаңа келісім жатқа жаңағы мемлекеттік конкурстың тәртібімен жаңағы жұмысқа орналасу мүмкіншіліктер туады. Ал енді мысалға фокус топтардың жұмысына қайта оралсақ, кеше аудандардан да келіп қатысты, иә? Жалпы аудандардан қызық ұсыныстар түсті ме? Аудандарда, иә, бұл жерде ерекше атап өткім келеді. Бізде мысалға фокус топтың құрамына облыстық деңгейінде болсын, аудандық деңгейінде болсын, жаңағы өкілдері кірген ғой. Соның ішінде басым бірақ жаңағы аудандық деңгейіндегі мүшелердің тарапынан ұсыныстар беріліп жатыр. Жақсы ұсыныстар бар. Мысалға жер саласы бойынша бар. Яғни жер саласындағы мына қазіргі таңда өздеріңіз білесіздер ғой, жер беру тәртібі бойынша әрбір әкімдікте аудандық, қалалық болсын жер комиссиясы қалыптасқан. Сол жер комиссиясындағы іс-әрекетіндегі бірқатар жаңағы бюрократиялық мәселелері бойынша өздерінің жаңағы мұң мұқтаждарын бізге жеткізген болатын. Әрине ол әрине тағы да бұдан бөлек талданатын болады, сараланатын болады, егжей тегжейін қарап, сараптап, саралап, соның бәрін қарайтын боламыз. Содан кейін барып, бізде мысалға мына жаңа мен басқа атап өттім ғой, мемлекет басқару академиясының алаңында деп. Сол жақта арнайы бізде модератор, яғни тренер бекітілген. Сол кісімен бірлесе отырып, біздің жаңағы департаменттің қызметкерлері жаңағы топ мүшелерінің берген ұсыныстары бойынша талдау жұмыстарын жүргіземіз, сөйтіп және де қорытындысын шығарып жоғарыға ұсынатын жерге жолдайтын боламыз. Енді сіздің департамент көбінесе мониторинг жұмыстарды өте көп жұмыс жасайды ғой. Тағы қай бағытта жұмыс жасап жатсыздар? Мониторинг бізде енді өзім басқармама келетін болсақ, мемлекет көрсетілетін қызметтер басқармасы бар бізде. Өзімізде жаңағы осы бағытта талдау жұмыстарын үнемі жасап тұрамыз. Жылда мысалға 90 сайын мысалға орталық аппаратқа, агенттікке біз мемлекеттік көрсетілетін қызметтердің рәсімдерін жетілдіру мәселесі бойынша ұсыныстар енгіземіз. Мысалға биылғы жылға атайтын болсақ, бүгін таңда біздің департаментпен 73 ұсыныс енгізілген. Бүгін таңда енді соның ішінде бір 30-ға жуық, егер қателеспесем, ұсыныстар орталық аппараттағы түрлі саладағы министрліктерден тарапынан қолдау тапты. Яғни бұл жұмыс не үшін керек? Ең бастысы бізде енді қызмет тұтынушы ол қарапайым халқы, азаматтар бар, заңды тұлғалар бар. Соларға дегенде қызметтің сапасын арттыру мәселесі. Сол сапалықтың ішіне жаңағы жетілдіру бағытында үш
kriteriye var. Ол бірінші жаңағы құқықтық реттеу бағыты бойынша, екіншісі қызмет көрсету процесін автоматтандыру және де оны ішіндегі процестерін, процедураларын бәрін жетілдіру бағыты. Осы үш критерий бойынша ұсыныстар енгізіп отырамыз үнемі. Осындай бағытта біз жұмыс әлде де бар, оның басқа да жаңағы бағыттары бар. Енді жұмыс жасалып жатыр ол бағытында. Ал Ақтөбе адалдық алаңының өзі бір төбе де сіздерде. Бұл орталықтың жұмысынан хабарыңыз бар ма? Адалдық алаңы енді мен қазір білсем, облыс әкімдігіне тікелей қарайды және де әрине біз департамент мемлекеттік қызмет жалпы мемлекеттік аппаратындағы басқару жүйесіндегі бір жаңағы бақылаушы орын ретінде біздің өзіміз тарапымыздан жаңағы ол алаңмен байланыста боламыз. Әрине жаңағы мемлекет қызметшілерді жаңа конкурстан таңдау барысында сарапшы ретінде қатысу деген сияқты бірлесе жұмыс жасап атқаратын жұмыстар бар бізде әрине. Көбінесе бізде осы Ақтөбенің деп айтайық, мемлекеттік қызметшілерінің жіберетін қателіктері бар ма мысалы жұмыс барысында, әңгімелесу барысында болсын? Мемлекеттік қызметшілердің іс-әрекеттерінде әрине кемшіліктер болады. Біз енді мен тағы да жаңа атап өтейін, өзімнің бағытым бойынша мемлекет көрсететін қызметтер сапасын бақылау жұмыстарын жүргіземіз. Бізде яғни бақылау шаралары өтеді. Сол бақылау шарасында біз енді тексерілетін субъектісіне барған кезде сол жерде қызмет көрсетуші ол яғни мемлекет қызметші көп жағдайда мынадай жұмысында кемшіліктер бар. Яғни қызмет көрсету тәртібін айқындайтын норматив құқықтық актілердің тәртіптерін білмей отырады. Болмаса бір жаңағы ұсыныстар тарапынан біз сұраймыз. Баста жаңағы бақылау шарасы болмаған жағдайда белсендік танытпайды. Бірақ кейіннен сосын осындай бақылау шараларға барған кезде ғана барып соларда әрине енді ол жерде жауапкершілік мәселесі қаралғаннан кейін енді олар өздері үшін сол кезде ғана барып жаңағы норматив құқықтық актілердің бәрін зерттей бастайды. Әрине жаңағы біліктілік жағынан жұмыс жүргізіп жатыр. Мысалға бізде қазір мынандай жоба бар, ең алдымен адамдар деген. Ол да бір агенттік тарапынан қолдау тапқан және бастамалған жобаның бірі. Сол жобаның аясында біз мына енді жаңа мен атап өттім, бақылау шарасының барысында біліктіліктері төмен болғандықтан біз осы алаңда, осы жоба аясында мемлекет басқару академиясының алаңында арнайы семинар өткіземіз. Соған енді нақты мемлекеттік қызмет көрсету саласын бақылайтын мамандары бар. Жаңағы облыс әкімдігі аппаратынан да ішкі бақылау жауапты мамандары бар. Солардың қатысуымен соларға оқыту шаралары өткізіледі. Рахмет айтамыз келгеніңізге. Құрметті көрермендер, бізде қонақта болған Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Ақтөбе облысы бойынша департаментінің бас маманы Жәнібек Бостандықұлы Ормахан болды. Назарларыңызға рахмет. Бағдарламаның бас серіктесі КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі.